Мұқағали Мақатаев, «Дос болам десең». Дос болам десең, досымды сыйла, қымбаттым. Досыңа сонда досыммен ғана қымбатпын. Дос болам десең, мендегі доспен достасқын. Сендегі доспен дос болып сонда тұрмақпын. Достарың көп пе? Апырау, неткен жақсы едің. Досым аз менің. Досым ау, мені тапшы емін. Достарыңменен достастыр мені, асылым. Достастыр мені, болайын құлың нақ сенің. Достыққа жүрмін, достыққа жүрмін құмартып. Өлгелі жүрмін, өзіме өзім мін артып. Жауыздың барып, жанына уәзір болғаннан, достардың барып, ауласында өлген мың артық. Досым, саған сенемін, сеніп өтем. Жол бөтен демеймін, жөні бөтен. Достық деген адамның көрігі екен. Достық деген ақылдың серігі екен. Қыран күлкі, тамаша бәрі осында. Отырмын думан тойдың арасында. Береке бойдан асып жатқанымен, ол құтыр көңілім менің, нанасың ба? Ұйытқып жатыр көңілде құйын дауыл. Неге сен келе алмадың жиынға бұл? Жыраққа жалғыз мені жібермеші. Жаныңа жаманшылық бұйырмағыр. Әне, жұрт өзді өзімен сөйлеседі. Өзімсіп, ей деседі, өй деседі. Шіркіндер ай, даурығып тыңдар емес. Есіме ап, тост көтерсем кейде сені. Сенсіз көңіл қашанда хош тұрған ба? Сенсіз думан қызықсыз бос қырманда. Әсіре ойнап қайтемін, әсіре күліп. Сенің орның құлазып, бос тұрғанда.